Құран кәрімде зорлық зомбылық туралы, адамды нақақтан нақақ өлтіру, мал мүлкін тартып алу, абыройына, ар намысына тіл тигізу жайында ешбір аят келмеген. Бәлкім Құранда бүкіл адамзаттың өмірін, оның ар намысын, мал мүлкін бір адамның жағдайына, бір адамның құқығына теңестіріп, мынандай бір аят келеді. Егер де жер бетінде бір адам басқа бір адамды бекерден бекер өлтіретін болса, немесе бір бұзғыншылық және де бүлік тудыру үшін өмірін қиятын болса, бүкіл адамзаттың өмірін қиғанмен тең дейді. Және де кім бір адамды өмірін сақтап қалатын болса, онда бүкіл адамзаттың өмірін сақтап қалғанмен тең деп айтылады. Осы аяттан біздің түсінетініміз, жер бетінде адам баласы тек қана өзінің пайдасын тигізуі керек. Неге? Себебі мен ақиқаттамын, қалғанның барлығы жалған деп, оларға зиян тигізу біздің дінімізден емес. Ал дінде болатын болса, зорлық жоқ. Бұл да Құранның аяты болып табылады. Яғни, адам баласы өзінің дінін өзге адамның дінінен жоғары қойып, оның өміріне, оның мал мүлкіне қол сұғу мақсатында өзін өзгеден жоғары санайтын болса, бұл да аятқа қарсы шығу болып табылады. Ал енді хадисте болатын болса, пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам жалпы сендердің ең жақсыларың адамдарға пайда бергендерің деген, адамдарға пайдалы болғандарың деген.